Президент оңды-солды шашылып жатқан бюджет қаражатын қатаң бақылауға алуды тапсырды. Өткені соңғы жылдары мемлекет қазынасына түсетін ақшаның көлемі азайған. Тоқаев жағдай осылай жалғаса берсе, ел экономикасы тығырыққа тірелет деп ашып айтты. Қос палата мен үкімет мүшелерін жинаған мемлекет басшысы көрпеге қарай көсілуге кеңес берді. Жолдауда қаржы саясатына қатысты не айтылды? Бұл туралы бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім айтады. Қайырлы кеш, Гүлназ, сөз өзіңде. Қайырлы кеш, Әсел. Биылғы жолдауын президент елдің экономикалық әлеуетінен бастат, бюджет қаражатынан шығатын әр тиынды қатаң бақылауға алып, ұлттық қорға жөнсіз қол сұғуды қою керек екенін айтты. Ұлттық қор шетелдік қаржы институттарына қызмет етпеу керек. Ұлттық қор ұзақ мерзімге арналған макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ететін аса маңызды құрал. Сондықтан оны тиімді басқару қажет. Экономиканы қарқынды дамыту үшін тек мемлекет қаржысына сүйену жеткіліксіз екені анық. Жеке инвестициялар тарту арқылы іскерлік белсенділіктің артуына қолайлы жағдай жасаған жөн. Ол үшін ең алдымен салық саясаты тұрақты болуға тиіс. Сонда бизнесте сапалы дамуға ынталы болады және жауапкершілікпен жұмыс істейді. Президент үкімет пен ұлттық банк бірлесіп осы мәселеге қатысты нақты шаралар қабылдау тиістеді. Ал биыл Тимур Сүлейменов алдағы жылдары қордан алынатын қаржы көлемі 2 триллион теңгеден аспайтынын айтқан болатын. Әзірге бұл құрғақ сөз, ұлттық банктың дәстүрлі уәдесі. Келер жылдан тапшылықты биыл қабылдануы тиіс жаңа салық кодексі шешуге жәрдемдеседі делінген еді. Алайда заң биыл қабылданбайтын болды. Президент сондай тапсырма берді. Өкінішке орай, үкіметтің өзі осы жақында ғана енгізіп отыр парламентке. Ал енді шын қарайтын болсақ, ол енді мыңдаған бап. Әр сала бойынша, әр саты бойынша тарифі бар, басқасы бар. Мысалы үшін, егер асығыстық танытып қабылдап жүрсек, ертең оны тағы да жамауға мәжбүр болар едік. Өйткені бұл шын айту керек, экономика үшін нөмір бірінші құжат. Ол қалай жұмыс істейді, ол әрі қарай біздің бюджеттің толығуы, ақшаның, табыстардың, кірістердің келуі, бәрі осыған байланысты. Президент келер жылы қабылданатын салық кодексін баршаға түсінікті тілде жазу керектігін айтты. Сондай-ақ салықты әкімшілендіру ісін жаппай цифрландыруға жеттеді. Тоқаев бұл жемқорлықтың жолын тыяды деп отыр. Следует отказаться от карательного подхода при налоговом администрировании. Считаю возможным увеличить порог налоговой задолженности, при котором будут направляться извещения без применения принудительного взыскания. В случае повышения порога налоговой задолженности ограничения должны налагаться только в пределах задолженности, то есть весь банковский счет блокироваться не будет. При крупной налоговой задолженности предоставлять рассрочку по уплате без залогового обеспечения. Президент салық мөлшерлемесін де қайта қарау туралы тапсырма берді. Сондай-ақ салық жеңілдіктерін тек бизнесін дамытып отырған елге пайдасы бар кәсіпкерлерге ғана беру керек деді. Жолдауында көлеңкелі экономикада сөз болды. Президенттің айтуынша заңсыз кәсіп қаржы саласындағы ахуалды ушықтырып тұрған көрінеді. Тоқаев сыртқы сауда операцияларынан түсетін кірістің басқа елдерге заңсыз өтіп кетуінде қатаң қадағалау керек деді. Әсел, менде бары осы, сөз тізгіні өзіңізде.